Армысыздар, ревью бағдарламасы басталды. Осы жылы отандық шоу-бизнестегі бойдақтардың саны бір жігітке азаятын шығар. Серлік ғұмырын отбасылық өмірге алмастыруға дайын жүрген Аян Өтепберген. Жау жүрек мың баладағы Таймастың таңдауы кімге түсті? Жау жүрек мың баланың бір жауынгері шаңырақ көтеруді көздеп жүр. Қазақ киносындағы елеулі рөлдерімен ел назарына ілінген Аян Өтепберген осы жылы бойдақтық жолына тұсау салмақша. Өзімде біраз жасқа келіп қалдым, 26-ға келдім. Өзім армандайтын баяғыда 27 жасымда үйленіп шығармын деп, может, мүмкін 27-те той болып қалатын шығар. Келер жылы емес, осы жылы мүмкін. Енді мен сәуір айында туғанмын ғой 27-ге. Өтепбергеннің үзеңгілес достары бүгінде өмірлік серігін жолықтырып отағасын айналып үлгерген. Таяуда Төреғали 4 баланың әкесі атанса, Асылхан Төлеповтің де Алпамыс есімді атыстары өсіп келеді. Асылхан көрген сайын айтады, баласын бет телефоннан көрсетті, қарышқанды айтады, қашан үйленесің. Бәрі айтады, жан-жағын бәрі білмеймін. Бүкіл Қазақстан айтатын сияқты. Маған көрген адам бәрі қашан үйленесің деп. Енді рас қой, ол да керек нәрсе. Өзім де үйленгім келеді. Жаным маған сөйлемейсің, төмен қарап күлімдейсің. Иә, көпшілік көкейінде бір сұрақ. Серінің сезімін селдеткізген сұлу кім? Желідегілер Аянды Гүлнәз Жолановамен жұптастырып жүр. Екі жастың серуеніндегі суреттер сәйкестігі жанкүйерлердің сенімін одан сайын нығайта түскендей. Олардың жұртты қызықтырған сауалға берер жауаптары да ұқсас. Сүйіктім жайлы ол. Енді тойда көрістірім. Нақты тұрмысқа шыққан уақытта өзім кім екенін, қалай таныстым, не болғандарын өзім айтамын. Жұрттың жорамалы ақиқатқа айналама. Алдағы уақытта Аян мен Гүлнәз отандық шоу-бизнестегі жұлдызды жұптардың тізімін толықтырса, таңғалмаңыз. Ренжімеші, ренжімеші, маған қарап күл.